Шабуыл жасаспау туралы 1939 жылдың 23 тамызындағы Кеңес одағымен жасалған келісіміне қарамастан, фашистік Германия 1941 жылы 22 маусымда соғыс жарияламастан КСРО аумағына аяқ астынан басып кірді. 1941-1945 жылдардағы екінші дүниежүзілік Ұлы Отан соғысы Қазақстан тарихына мәңгі енді. Бұл соғыста әр қазақ отбасынан 100,000 адам қолына қару алып, 1,200,000 жуық қазақстандық сапқа тұрды. 600,000 қазақ майданда опат болды. Ұлы Отан соғысындағы ерліктері үшін 497 қазақстандыққа Кеңес одағының батыр атағы берілді. Қазіргі таңда республикамызда 4,500 Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. Оның 700-ге жуығы Алматы қаласында тұрады. Тыныштық бар әлемге күшті тірек. Келмейді күңіренгісі көктің жердің, адамзат тілемейді қанды түнек. Мезгілсіз от жүректер тоқтамасын, зар жылап, ана ұлын жоқтамасын, жасару жоғалтпасын махаббатын, адамға адам мылды қоқтамасын.